Армысыздар агайын, тикелей эфирде сұхбат хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біздің бүгінгі хабарымыздың қонағы оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетов мырза. Асхат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Біз енді бүгін оқу ағарту саласының негізгі өзекті мәселелері жөнінде әңгіме қозғасақ, ең алдымен алғашқы сұрағым, биыл балалар жылы ретінде өтіп жатқан белгілі. Осыған байланысты қандай ауқымды жұмыстар атқарылды және жақында ғана осыдан бір ай бұрын көлемінде мына халықаралық олимпиада жеңімпаздарына балаларға мемлекет тарапынан грант және сыйақылар беру жөнінде бір шешім шыққан белгілі. Бұл да енді балаларды қолдау жылында жасалып отырған бір үлкен көмек деп бағалауға болатын сияқты. Бұл енді көп жылдан бері айтылып келген мәселе де сол шешілген екен. Соның талаптары қалай шешілгендігі жөнінде айтып берсеңіз. Иә, бұл дәл солай. Биылғы жылды өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы осы балалар жылы деп атап, биылғы жылы өте үлкен жүйелі жұмыстар, кешенді жұмыстар іске асып жатыр. Соның ішінде тек қана дарынды балаларға арналған емес, соның ішінде әсіресе мынау әлеуметті әртүрлі осал топтарға арналғанда да әртүрлі бағдарламалар бар. Соның ішінде бізде мысалы мынау аудандардан мектептері жоқ елді мекендерден қатынасып күнде-күнде басқа ауылдарға барып тұратын балалар үшін 500-ден астам автобустар сатылып жатыр. Біздің мына колледждерге биыл жылы 45 мыңнан астам гранттар қосымша бөлініп жатыр. Оған қоса мысалы жоғарғы оқу орындарына түсу үшін 10 мыңнан астам қосымша грант бөлініп жатыр. Енді осы дарынды балаларға келетін болсақ, жаңа өзіңіз айттыңыз, бұл ұзақ жылдар көтеріп жүрген проблема. Сол мемлекет басшысы алдыңғы жылы өзінің жолдауында осы мәселеге тоқталып, үкіметке тиісті тапсырма берді. Осы тапсырма түскеннен кейін біз дереу арнайы заң жобасын дайындадық. Депутаттарға барып, осы заң жобасымен мәжіліске және сенатқа барып, оны қорғап, түсіндіріп, парламент бұл заңды қабылдады. Президент бұл заңға қол қойды. Осы заңды іске асыру үшін мен арнайы бұйрыққа қол қойып, енді осы бұйрық жұмыс істеп жатыр. Сонда екі мәселе бар. Бірінші мәселе ол осы дарынды балаларға, яғни әртүрлі халықаралық пәндік олимпиадаларды жеңген балалар үшін, жеңімпаздар бірінші, екінші, үшінші орын алғандар үшін енді бір жолғы үстемақы берілінеді. Бір мезгіл үстемақы. Ол үстемақы мысалы жаңағы 4,5 миллионға дейін беріледі. Сонда егер мысалы бір халықаралық пәндік олимпиаданы жеңіп алып, бірінші орын алатын болса, ол 4,5 миллион теңгені алады деген сөз. Және тек қана осы жеңімпаз балаларға ғана үшін емес, олардың тәлімгерлері үшін де ұстаздарға да беріледі. Бір мезгіл үстемақы беріледі. Ол бір. Екіншіден тек қана осы халықаралық әлде дарынды балалар, енді тек қана мынау білім саласындағы дарынды балаларды қолдау үшін ғана емес, спортта, бізде әртүрлі мәдениет саласында бар, соның жеңімпаздары болады. Мысалы биылғы жылы өздеріңіз естіген шығарсыздар, біздің балалар ең бірінші рет гимназиядаға барып үшінші орынды иеленіп келді. Енді осындай керемет біздің дарынды балаларымызға спортта, мәдениет саласында оларға да көмек бар. Ол қандай көмек? Енді осы балалар ешқандай ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырмай, тікелей Қазақстандағы өз таңдап алып, өз мамандығы бойынша жоғарғы оқу орнына емтихансыз түсе алады. Бұл осы балалар үшін спорт бойынша, сол спорт бағыты бойынша ол университетке грант алып оқи береді, ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырмай. Мен әдейі айтып отырмын, ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырмай деп, өйткені мысалы мынау дарынды балалардың өздерін алайық. Мынау химия бойынша бізде бұның алдында бір осындай жағдай болды. Ол мынау Менделеев атындағы үлкен халықаралық олимпиаданың жүлдегері болды. Бірақ ол ұлттық бірыңғай тестілеуде тек қана химияны тапсырмайды ғой. Ол қазақ тілінде тапсыру керек, тарихты тапсыру керек. Бірақ ол химиядан қалай дүниежүзі бойынша топ жарып тұрса да, ол қазақ тілі мен мысалы тарихтан соншама жақсы білімін көрсеткен жоқ. Және де сол грант алмай қалған да жағдай бар. Бірақ ол өзінің химия факультетіне түсем деді. Обал ғой. Сондықтан дәл осындай дарынды балалар үшін бұл өте үлкен ерекше қолдау. Енді осыдан бастап бұл балалар барлық өз қалаған Қазақстан бойынша қалаған университетіне тегін түсіп, онда оқып, аяқтап осындай бір жақсы көмек алып отыр. Сондықтан бұл жұмысты әрі қарай біз жалғастыратын. Жақсы, жақсы. Енді елімізде де осы мысалы мына дарын орталықтарының бір олимпиадалары өтіп жатады ғой, елдің ішінде де. Бұл байқаулардың жеңімпаздарына қандай мүмкіндіктер беріледі? Енді ол байқаулардың жеңімпаздары ол жалпы қазақстандық байқаулар. Қазақстандық, иә. Оның ішінде де өзінің әртүрлі марапаттары бар, мұғалімдерге марапаттары бар. Бірақ бұл жеңімпаздарға олар өте көп.
мыңдаған жеңімпаздар, сондықтан әрине де оның бәріне біз гранттарды бере бермейміз. Сол халықаралық осындай үлкен деңгейдегі жеңімпаздарға арналған арнайы шешім. Аха, жақсы. Енді оны кейде мысалға әлеуметтік желілерде болсын, осы әсіресе мына дарын орталығына байланысты кейде бір сұрақтар туындап қалады мысалға. Енді ол мұғалімнің де мәселесі бар бұларда, оның мәртебесін көтеру керек. Содан кейін жаңағы балалардың ортасында да мәселе бар. Онымен қоса осы ұйымдастырушылардың арасында да кейде ата-аналардың пікірлері болып отады, әділетсіздіктер де болып отады осы байқаулардың кезінде деп. Осы реттеудің бір жолдары бар ма? Мысалға, абитуриенттер талап келеді, тапсырған сияқты кәдімгі бір қатаң режимде жұмыс істейді. Оны біз қатаң режимді кіргіздік деп айтуға болады. Қатаң болғанда оны қатаң деп атамау керек, оны ашықтық деп. Ашықтық деп дұрыс айтасыз. Ең бастысы ашықтық. Оған әртүрлі адамдардың қатыспайтын жағдай жасау керек. Дұрыс айтасыз. Сол үшін біз не істедік? Алдыңғы жылы біз облыстық республикалық деңгейдегі олимпиаданы осы бізде ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырады ғой, сол сияқты арнайы орталықтарда бейне камерасы бар, арнайы сол компьютермен тапсыратын сондай жағдайды өткіздік. Биылғы жылы біз аудандық деңгейден бастап облыстық деңгейді барлығын осы форматпен өткіздік. Өзіңіз жалпы биылғы жылы осы олимпиада қозғалысына қатысып жүрген біздің әріптестерімізден, жалпы қатысушылардан, мұғалімдерден сұрап көрсеңіз, олар бір ауыздан бір мәселені айтады. Олар айтады, қазіргі уақыттағы олимпиаданың өткізіп жатқаны бұның алдында болғанмен жер мен көктей дейді. Бұл шын мәнінде солай, әрине де бұның нәтижесі бар. Ол біз үшін неге маңызды? Мысалы, біз алдыңғы жылы олимпиаданың жалпы осы әртүрлі пәндік олимпиада, мынау халықаралық конкурстарда рекорд көрсеттік, біздің балаларымыз көрсетті. Неге? Өйткені біз іріктеуді ашық әділ өткізіп жатырмыз. Егер сен іріктеуді ашық әділ өткізіп, ең сондай мықтылары жеңіп шығып, солар іріктеліп алса, онда дүниежүзілік осындай сайыстарға ең мықтылары барады. Яғни Қазақстан онда жүлделі орындарды алуға шансы, мүмкіндігі артады дегенді білдіреді. Сондықтан әрине де біз ол олимпиадалардың ашықтығын қамтамасыз ету үшін, әділ өтуін қамтамасыз ету үшін жалпы оларға дайындық мәселесін бөлек өзіміздің бір бақылауымызға алып, оны бөлек форматта өткізуді бастадық. Жақсы. Енді қазір осы әр облыста мына есеп беру кездесулерін өткізіп жатқандарыңызды байқай бастадық. Жалпы енді осындай кездесулерде халық, мына жергілікті халық қандай мәселелерді көтеріп жатыр? Сол ойлармен бөліссеңіз. Енді бір мәселені айту керек. Әрине де біз әлеуметтік саладағы министрлер болғаннан кейін әсіресе біз өте жиі өңірлерге шығамыз. Соның ішінде мен міндетті түрде ауылдағы мектептерге барып, ауылдағы балабақшаларға барып, жалпы әріптестерімізбен сөйлесіп, олармен жаңағындай әртүрлі мәселелерін тамырын басып білу деген ол әр басшы үшін өте маңызды. Ол біз бір нәрсені ауылда не болып жатқанын білмеу мәселесі емес. Сол мектеп қандай жағдайда екенін біз білмей жатқан жоқпыз. Бірақ қалай болса да соған тікелей барып, өз көзіммен көріп, мұғалімдермен әңгімелесіп, сен қабылдап жатқан, орталықта қабылдап жатқан шешімдер нақты қалай сол мектеп төңірегінде, сол балабақша төңірегінде қалай іске асып жатыр деген мәселені көру, ол әр басшысын өте маңызды. Енді биылғы жылы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев әр орталық осы министрліктердің басшыларын, баяғыда біз орталықтандырылған тек қана осы елордада ғана есебімізді өткізетін жылына бір рет. Енді қазір әр өңірге барып міндетті түрде сол өңірдегі халықтың алдында есеп беру бойынша тиісті тапсырма берді. Сол тапсырманың шеңберінде енді мысалы біз оның алдында да барып жүргеміз. Қазір одан сайын жүйелі барлық өңірлерге барып, мысалы кеше мен Түркістан облысына бардым. Әрине де енді бірақ күн жетпейді, үлкен облыс болғаннан кейін барып 10-нан астам мектептерді өзім аралап, бірнеше аудандағы мектептерге барып, мұғалімдермен сөйлесіп, жағдайларын біліп, соның ішінде тек қана мұғалімдер емес, біздің салада енді қосымша қызметкерлері бар, еден жуушылары бар, басқа да колледждің қызметкерлері бар, директорлері бар, білім басқармаларын, білім бөлімдерін басшысы, соның бәрімен сөйлесіп, одан кейін облыс орталығына барып 500-ден астам халық қатысты, үлкен кездесу өткізіп, 3 сағатқа жуық осындай біздің тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Енді әрине де бір қынжылтатын көп мәселе нақты осы жергілікті деңгейде, сол директордың деңгейінде шешетін, әлде қалалық облыстық білім басқармасының деңгейінде шешетін мәселелер ол бір. Екіншіден көбінесе сол директор мен мұғалімнің арасындағы әлде жалпы кекілжіндер, әлде жалпы мынау еңбек мәселесіне қатысты, сағат мәселесіне қатысты, осындай мәселелер, соттың шешімдеріне қатысты, еңбек инспекциясының шешімдеріне қатысты, міне сұрақтардың басым көпшілігі міне осы сұрақтар.
Айтып отырмын ғой, неге мен қынжылтатын дегенім, өйткені әрине де мен барғаннан кейін бізге жалпы осындай бір жүйелі сұрақтар, осы нақты білім сапасына қатысты сұрақтар, мен осындай сұрақтар болса, ол бізге өте шешуге болатын мәселелер. Енді нақты егер сотқа беріп, сотта ұтылып қалса, енді соттың шешімін қайта қарап беруге ол министрдің мысалы деңгейінде шешілетін мәселе емес, оны тек қана сот шешеді. Сол сияқты әр түрлі мәселелер әрине де құқықты білмеуіне байланысты көп мәселелер туындайды, бірақ десек те кейбір жүйелі сұрақтар да көтерілді. Соның ішінде мысалы мынау балабақшаларға мемлекеттік тапсырыс беру, сонда шын мәнінде сонда тәрбие алып жатпаған балаларға мемлекеттік тапсырыстың кетіп жатқаны туралы әртүрлі мәселелер, сыбайлас жемқорлық бойынша әртүрлі мәселелер қойылды. Бұл мәселелер бойынша біз міндетті түрде шара қолданамыз. Жақсы. Жаңа сыбайлас жемқорлық туралы әңгіме қозғап кеттіңіз ғой. Шынымен де мысалға кейбір өңірлерде, кейбір мектептерде осындай жағдайлардың болып жатқанын кейде мысалы әлеуметтік желілерден де байқап қаламыз. Мысалы мұғалімдер болсын, немесе басқа да сол жаңағы өзіңіз айтпақша техникалық қызметкерлер тарапынан да көтеріліп жатқан мәселелер болады. Жалпы осы жемқорлықпен күрес мәселесінде сіздерде бір арнайы істеріңізде министрліктің ішінде бір тетіктер бар ма? Негізі біздің министрлікте басқаларда жалпы осы жемқорлықпен, сыбайлас жемқорлықпен күресу болса, бізде оған қоса тағы да бір өте маңызды функция бар. Біз сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруымыз керек. Балаларға тәлім тәрбие беруіміз керек. Сондықтан әсіресе біздің салада сыбайлас жемқорлыққа жол беруге болмайды. Ол бір. Екіншіден әрине де көбінесе бізде көтерілетін мәселелер бұл мынау жұмысқа алу мәселесі. Енді оны білесіздер. Енді бес саусақ бірдей емес қой. Әрине. Егер біз солтүстік өңірлерді қарайтын болсақ, әрине де бұл жерде жағдай басқаша. Иә, ол жақта көп ондай проблема жоқ. Директорлердің өзін артынан қуып жүріп, іздеп жүріп, тауып, басынан сипап, әрең дегенде жұмысқа тұрғызасың. Мен өзім мысалы Қарағандыда істедім, өйткені тапшылық бар. Мұғалімдердің өздерін іздеп университетке барып, оны сол жерден шақырып, тиісті жағдайын жасап, сондай бір жалпы осындай мұғалім тапшылығы бар жерлерде әрине де мәселе басқаша. Бірақ әсіресе оңтүстікте дұрыс айтасыз. Енді конкуренция көп. Бір орынға деген сол сағаттарға деген талас көп. Сондықтан бұл салада ашықтық керек және де оған жол бермейтін арнайы регламенттер керек. Біз не істедік? Біз қазір мұғалімдерді жұмысқа алу тәртібін түбегейлі өзгерттік. Бұның алдында қалай болды? Мысалы, сіз директорсыз. Сізге келеді, екі адам келеді, екеуі екі резюме береді. Сіз өзіңіз резюмені қарайсыз да, мынау жақсы екен деп ала саласыз. Соның ішінде жақсы екен дегенің өзінің бір астарлық мәселелерде болуы мүмкін, жасыратын несі бар. Өйткені ол субъективті сіздің ойыңыз. Біз не істедік? Біз қазір оны біріншіден субъективті емес, оны конкурсқа шығардық. Енді сіз директор болып, мен мынаны ала саламын деп, бәленшені ала саламын деп айта алмайсыз. Өйткені біріншіден конкурс болу керек. Екіншіден ол конкурс электрондық форматқа өту керек. Үшіншіден енді мысалы 5 мұғалім құжатын тапсырса, олар құжатын тек қана тапсырмайды. Олар жазады, мысалы, мен бәленшемін, менде магистрлық дәрежем бар десе, оған өзі балы бар. Докторлық дәрежесі болса балы бар, категория болса балы бар. Өзі қолымен қойып, балдарын өзі санап, әр жаңағы көрсеткішке өзінің балы бар, оны біледі. Өзі санап айтады, ал менікі 50 балл екен дейді, қойып береді. Комиссия ол ештеңені қарамайды, ол тек қана қарайды. Менде магистр дәрежем бар деді, құжаты бар ма? Иә, бар. Мынадікі дұрыс. Иә, 5 балл екен деп қарап шығады. Иә, мынанікі 50 балл, мынанікі 45 балл, мынанікі 30 балл. Сонда жаңағы ең көп балл кімде? Сол жеңеді және де сол орынға орналасады. Сонда бұл соның ішінде сыбайлас жемқорлықты жоюдың бір тәсілінің бірі. Екіншіден бұл әрине де ашықтықты қамтамасыз ететін. Үшіншіден бізге сапалы мұғалімдерді жұмысқа алудың бір үлкен тетігі деп те айтуға болады. Жақсы. Енді жақында мына үш тілде оқытудың өзгергені туралы мәліметте жарияланды. Жалпы енді соның негізгі мән мағынасын түсіндіре кетсеңіз. Енді ол былай ғой, жалпы өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дегендей, біз қазақтар болғаннан кейін, жалпы қазақстандықтар болашаққа ұмтылған ұлт болғаннан кейін, біз тек қана қазақ тілін емес, біз ағылшын тілін білуіміз керек. Біз әрине де орыс тілінде де білуіміз керек. Неше тілді білесің, соншама мүмкіндіктерін ұлғаяды, солай ғой. Сондықтан әрине де біз үшін мектепте балалардың бірнеше тілді игеріп білгені маңызды. Бірақ та бұл мәселемен жалпы дидактикалық мәселені шатастыруға болмайды. Бірінші сыныпқа бала 6 жасында келеді, қазір көбінесе. Сол 6 жастағы келген бала
Birinci sınıfқа келгенде үш әліппесі, үш тілді бірге бастап оқығанда ол өте ауыр. Өте ауыр. Өте ауыр. Оны біз көрдік. Ол тек қана біздің субъективті пікіріміз емес, ол ғылыми ізденістердің нәтижесі. Сондықтан біз айтып отырмыз. Бала тілді игеру үшін ең бірінші ол өзінің ана тілін игеріп алу керек. Өз ана тілінде жазып, оқып, оны жақсы игеріп алатын болса, әр қарай басқа тілде де алып кетуге өте оңай болады. Сондықтан бұнда ешқандай астары жоқ, бұл нақты ғылыми негіздеме. Біз былай айтып отырмыз, келесі оқу жылынан бастап, бірінші сыныпта қазақ тілінде оқитын балалар, бірінші сыныпқа келе ме? Ол енді қазақ тілін, ағылшын тілін, орыс тілін бірдей оқымайды, ол тек қана қазақ тілінде әліппесі келеді, сол әліппесін оқып, қазақ тілінде жазып, оқып үйренеді. Екінші сыныпта орыс тілі қосылады, үшінші сыныпта ағылшын тілі қосылады. Солай сияқты әрі қарай жүре береді. Ал мысалы, орыс тілінде оқитын бізде балалар бар, олар сәйкесінше бірінші сыныпта онда қазақ тілі өйткені мемлекеттік тіл, қазақ тілі мен орыс тілі, және үшінші сыныпта ағылшын тілі. Иә, бірінші сыныпта. Енді бірінші сыныпта қалай қазақша біз үйретпейміз. Сондықтан осылай деп ескерілген екен. Иә, осылай деп шештік, бірақ бұл мәселе біз ағылшын тілінен алшақтап және де ағылшын тілін оқымаймыз, біздің бір ағылшын тіліне басқа көзқарасымыз бар деген білдірмейді. Өйткені ағылшын тілін мысалы үшінші сыныпта біз оның сағатын көбейтіп жатырмыз, жалпы оның методикасын дұрыстап жатырмыз, сондықтан ағылшын тілінде де қазақтар жатық білу керек деп ойлаймын. Бірақ басынан бастап ең алдымен өз туған тілінде, ана тілінде дағдыланып үйреніп жатқан өте маңызды. Өте жақсы. Енді президент осы құрылтайда, ұлттық құрылтайда көтерген бір мәселе, мына балаларды еңбекке баулу қажет екендігін айтты. Бұл енді өте маңызды мәселе, шынымен де мысалға мектепте жүріп балаларды осы еңбектің маңыздылығына баулу деген өте үлкен тәрбиелік мәні зор. Осы бағытта осы қандай жұмыстар жүргізілетін болады? Енді бұл өте маңызды бағыт, өйткені еңбекке баулу деген ол мектеп қабырғасынан, ол мектеп қабырғасынан да емес, ол балабақшадан басталу керек. Әрине. Өйткені бұл арнайы құндылықтар, еңбекті жаңағындай қадірлеу, еңбектің құнын білу деген сияқты, оны біз мектеп қабырғасынан бастап, балабақшаның қабырғасынан бастап оны қалыптастырмасақ, одан кейін ол кеш болады. Сондықтан әрине де біз президенттің тапсырмасы бойынша, жалпы осы айтқан сөздері бойынша, біз келесі оқу жылынан бастап, мектепте бірінші сыныптан бастап еңбекке баулу деген пәнді бөліп алып, арнайы сол баяғыда болды ғой бұл. Ойлап табатын ештеңе жоқ. Дәл сондай жағдайға біз қайтып келіп жатырмыз. Яғни бірінші сыныпта еңбекке баулу пәні бөлек болады. Арнайы бір сағаты бар. Және де мынау ИЗО дейді, бейнелеу өнері, ол бөлек пән ретінде болады. Сонда балаларды жаңағы бірінші сыныптан бастап еңбектенуді, әртүрлі бұйымдарды жасауды, жалпы шеге қақсада да, үйіндегі әртүрлі жұмыстарды істесе де, қарапайым заттардан бастап, әр қарай осы еңбекке баулу, нақты осы пән шеңберінде жүргізу мәселесі қарастырылды қазірдің өзінде. Бірақ әрине де еңбекке баулу деген тек қана бір пәннің ішінде ғана жасалмайды. Ол басқа пәндердің мазмұнында болу керек. Иә, ол басқа пәндерде, мысалы орыс тілі, қазақ тілінің текстерінің өзінде еңбек туралы текстер, еңбек туралы құндылықтар дәріптелсе, сонда ғана жалпы біз еңбекке баулу, жалпы осы құндылықтарды баланың бойына сіңіре аламыз. Сондықтан біз бұны тек қана бір пәннің шеңберінде ғана қарастырмаймыз білім саласында. Оны басқа пәннің шеңберінде де дәл осы құндылықтарды біз дамытуымыз керек. Және де волонтерлық деген бар бізде. Әртүрлі мектептерде тәрбие жобалары бар. Осы жобалар арқылы да, басқа пәндер арқылы да біз осы жұмысқа нәтижеге жетеміз. Жақсы. Енді қазіргі заманның озық үлгілерінің бірі жасанды интеллект арқылы жасалып отыр ғой. Осы бағытта мысалға біздің IT технологиясында дамып жатқан кезі, осы салаға да мысалға мектептен ақырындап балаларды дайындай бастау бағдарламаласын ойластыруға бола ма? Бұл өте маңызды, бізде қазір цифрландыру деп жатырмыз. Жалпы осы қазіргі уақытта ең қажетті дағдылардың бірі осы цифрлық дағдылар. Біз бірнеше жыл бұрын халықаралық зерттеуге қатыстық. Сол халықаралық зерттеу бойынша біздің балалар ең соңғы орындарды иеленді. 15 мемлекет соның ең соңында тұрдық. Неге? Біз көбісіне сөйлейміз ғой, бізде былай қарапайым халықпен сөйлесіп, жай өздеріңіздің жақындарыңызбен сөйлессеңіз олар не дейді? О, қазіргі балалар 3 жаста, 4 жаста телефонды ұстайды, игеріп алған деп ойлаймыз да, біз ойлаймыз, ол телефон ұстау білгені, ол цифрлық дағдысын болған деп. Бірақ ол бірдей емес. Дұрыс айтасыз. Ол цифрлық дағдысы деген ол жай телефонды әлде телевизорды пультпен қосумен тең емес. Шектелмеу керек, иә. Сондықтан бұның алдында бізде IT мектепте 7-ші сыныптан болса, одан кейін біз 5-ші сыныпқа түсірдік, одан кейін 3-ші сыныпқа. Енді осы алдыңғы жылдан бастап бізде 1-ші сыныпта 3-90 бастап
оқытылатын болады. Бірақ әрине де ол 6 жастағы балаға не үйретесің? Онда күрделі заттар жоқ. Онда жалпы кибергигиена, таныстыру, таныстыру, жалпы алгоритмика деген сияқты ең қарапайым әліппесі осы. Өте дұрыс. Осыдан бастаймыз, одан кейін 2-3 сыныптарда бізде Scratch деген бағдарлама бар. Өте қарапайым. Сол бағдарламалар арқылы одан кейін бізде Python деген, C++ деген әр түрлі бағдарламалар арқылы әрекете береді. Мектепті бітіріп шыққанда біздің оқушыларымыз бағдарлама жазуды да білу керек. Сондықтан мектептің осы IT бойынша бағдарламасы да қазір жаңартылды. Бірақ әрине де бағдарламаны жаңарту ол қиын емес. Шыны керек. Иә, оған мамандар керек. Ең басты мәселе қандай мәселе болса да ол маман. Әрине. Бағдарламаны жаңартын жарайды. Кітаптарды, оқулықтарды дайындадың жарайды. Бірақ ең басты мәселе маман дайындау. Сондықтан осы қазір біз маман өзімізде істеп жатқан мамандардың тиісті біліктілігін арттыру, оларды дайындау, оларды осы бағдарламамен бере алатындай жағдай жасау және де материалдық техникалық базасын нығайту. Егер робототехника болса, онда робототехника бойынша кабинеттер болу керек. Егер Леганы, Ардуинаны басқаны сатып берсең, оны бір-ақ рет сатып бергеннен кейін ол жоғалып қалады. Жылда-жылда оны жаңартып отыру керек. Бағдарламасын сатып беру керек. Оған компьютер керек дегендей, бұл өте сондай кешенді мәселе. Бұл мәселемен біз міндетті түрде айналысып жатырмыз және айналысамыз да. Аха, жақсы. Енді осыған дейін мына мектеп формасының өзгеретіні туралы бір хабар шықты. Жалпы бұл жерде қандай өзгерістер туралы айтуға болады? Енді бізде 2016 жылы бекітілген мектеп формасы туралы министрліктің бұйрығы бар. Ол бұйрық жалпы концепциясы ешқандай өзгеріске ұшырап жатқан жоқ. Жалпы мектептің формасына үлкен өзгерістер еніп жатқан жоқ. Міне соны біздің ата-аналар және қоғам түсіну керек. Біз не туралы айтып отырмыз? Біз айтып жатқан мәселе ол ішіндегі қалай еді? Мектептің формасына үлкен әсер етпейтін мәселе. Қазіргі уақытта қалай? Осы бұйрыққа сәйкес әр мектеп өздері дербес мектептің формасына талаптарды бекітеді. Сонда бізде, мысалы, бізде 7,5 мың мектеп болса, теорияға сәйкес 7,5 мың мектеп формасын бекіту мүмкіндіктері бар. Кейбір мектептер, енді шын айту керек, олар мектептің формасын бекіткенде кәдімгідей ұсақ түйегіне шейін жазып қояды ғой. Мынандай ромбы болу керек, мынандай түсі болу керек, мынандай белгілеріне жазып қояды. А ол белгімен сен базарға барып Таба алмайсың. Өйткені ол белгіні кәдімгідей бір ғана мердігерден сатып алатындай қылып әдейі сөйтіп жасап қояды. Соған тірек қояды. Иә, бітті, басқадан ала алмайсың. Ол әділетті ме? Әділетті емес. Ол балаларға, ата-аналарға қолжетімді ме? Қолжетімді емес. Сондықтан біз не деп айтып жатырмыз? Біз айтып отырмыз. Енді әр облыстың деңгейінде осындай талаптарды бекіткен дұрыс дейміз. Сонда егер облыста ортақ талаптар, егер облыс шеңберінде осы ортақ талапты бекітсе, балалар мысалы болып жатады ғой, бізде бір мектептен екінші мектепке ауысады. Онда форманы ауыстырудың ешқандай қажеті жоқ, өйткені облыс бойынша біркелкі талап мысалы. Осындай мәселе туралы айтып отырмыз. Бұл жалпы не үшін керек? Біріншіден, мынау әртүрлі сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Екіншіден, бұл әрине де ата-аналарға қолжетімділіктің болуы. Осы жалпы осы жаңа талаптар үлкен өзгерістер әкелмейді негізінде. Жалпы бұл қолжетімділікті тек қана арттырды. Жақсы, онда Асхат мырза студиямызға келіп, мынау көпшіліктің көкейінде жүрген сұрақтарға жауап бергеніңіз үшін сізге көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Бұл енді сіздің оқу ағарту министрі ретіндегі бүгін алғашқы сұхбатыңыз болды. Сізге көп-көп рахмет. Осымен қадірменді ағайын, хабарымыз аяқталды. Сау болыңыздар.